Семейде халықаралық жарыстардың жеңімпаздары қара белбеу иегерлерін марапаттау рәсімі өтті. Шараны облыстық Шинкё-Кушинкай Каратэ Федерациясы ұйымдастырды. Толығырақ сюжетте. 3-4 маусым аралығында Стамбулда Шинкё-Кушинкай каратэдан халықаралық турнир өтті. Жарысқа 19 елден 500-ге жуық спортшы қатысты. Абай облысының намысын 6 спортшы абыроймен қорғай білді. Жерлестеріміз тамаша нәтиже көрсетіп, 3 алтын, 1 күміс, 1 қола медальдарды қанжығалады. Абай облысының Шинкё-Кушинкай каратэ федерациясы қазіргі таңда қарқынды дамуда, жақсы жұмыс жасауда. Абай облысы бойынша каратэ Шинкё-Кушинкай түрімен 1000-ға жуық жас өспірімдер, балалар және жастар шұғылданады. Келген қонақтарға барлықтарыңызға рахмет айтам. Және де осы іс-шараларды облысымызда қалалық, облыстық, республикалық жарыстарды ұйымдастырғанға міне бізде Абай облысының дене шынықтыру және спорт басқармасына, Семей қаласының дене шынықтыру және спорт бөліміне ерекше алғысымызды білдіреміз. Сонымен қатар биыл 21-23 шілде аралығында Алматы қаласында Шинкё-Кушинкай каратэдан балалар мен жасөспірімдер арасында Азия чемпионаты өтті. Жарысқа Абай облысынан 28 спортшы қатысып, оның 14-ті жүлделі орындарға ие болды. Облыс қоржыны 3 күміс және 11 қола медальмен толықты. Енді қарап отырсаңыз, қазір өзіміз жеке Абай облысын жеке көтеру керек деп ойлаймын. Біздің жастарымызды жігерлендіру керек, біздің жастарымыздың маңдай тер еңбектерін осындай шаралармен көтеруіміз керек. Және өзінің рухы дейді, әр палуанның, әр біздің спортшылардың рухын көтеру керек. Стамбулдағы байрақты бәсекеде жүлде алғандардың бірі Назым Дәуітбекова. Спортшының айтуынша, ол бала кезіне каратэ, таэквондо сияқты жекпе-жек түрлеріне әуестенген, бірақ таңдауы бәрібір каратэға түскен көрінеді. Әке балаға сыншы демекші, әкесі Назымға осы спорт түрімен айналысуды ұсынған. Мен Стамбул қаласында 2-ші орын алдым, және де Азия чемпионатында 3-ші орын алдым. Мен каратэмен қатысып жүргеніме 8 жыл болды. Мен осы каратэ спортын өте қатты жақсы көремін. Кішкентай кезімнен бастап қатысып жүрмін. Және де осы орын алғаныма өте қуаныштымын. Халықаралық жарыстардың жеңімпаздары марапаттау рәсімімен қатар бұған дейін біліктілігін арттыру бойынша сыннан өткен 13 жаттықтырушыға қара белбеу табысталды. Малика Мұхтарова, Мақпал Маратқызы, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.